Тастай тұрғын алыбы маңайындағы бұл шымсая шатқалының аумағы 25 гектарды құрайды. Мұнда 1000 түп ағаш көшеті отырғызылған. Алдағы уақытта бұл демалыс аймағындағы ағаш саны 6000-ға жеткізіліп, балалар ойнайтын алаңша, веложолдар, шахмат және дойба алаңдары болады деп жоспарланған болатын. Әрине бастама жақсы, бірақ оны аяғына дейін жеткізу оңай емес секілді. Себебі ерте көктемде егілген ағаштарды күтіп ұстаудың өзі оңай болмайды. Көпшіліктің көмегімен егілген көшеттерді суару енді қолға алыныпты. Арасында құны қымбат қылқан жапырақтылары да бар. Бағдарламаны қолға алған облыс басшысы бұл сайлар көпшіліктің демалатын орнына айналса деген арманы еді. Екі шаққа осы қазір абаттандыруымызды жүргізу қажет деп ойлаймыз. Сіз себебі адамдар ойықтап барып кішкене ана отыратын орындықтар және де әрбір жүретін тракторлар жолдар орнату керек. Тұстауға және де ана ағын су жүргізетін жүйелерін и қоршауға. Шатқал бағдарламасы басталғанда қалалықтар қоқысқа толы сай салада саябақ болады деп қуанды. Нәтижесінде 7 шатқалға 21000 түп ағаш көшеті отырғызылды. Бүгінде жерсінгені 80-85% дейді сала мамандары. Енді осы ағаш көшеттерін күтіп ұстау үшін 200 миллион теңге қажет болып отыр. Нұрлан Күдерұлы, Ильдар Жүнісханов, Ділшат Әдәшев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.